Бұндайды сенен күтпеп едім. Әкемнің мінезі қандай екен білмейсің бе? Неге олай дедің? Бәрі солай дейді. Мен айтып едім, айыпты болып қалдым ба? Кім олай деп жүр екен, айтшы, мен де білейін. Сен, сіңлілерің, апаң. Мені бөтен көресіңдер, айтыңдар. Әңгімені басқа жаққа бұрма. Әкемді шақырғанымды жақтырмасаң басынан айтпадың ба? Әңгімені сен бұрып жатырсың. Оны бұлай ренжітуге хақың жоқ. Мен оған жол бермеймін. Түсіндің бе? Ашуыңды менен алма, Фикрет. Оның алдында сонша жекіргенің не? Байқап сөйлемейсің бе? Әкеме қонақ дедің. Бұл не қылғаның? Кімге орныңды біл демекшісің? Әр нәрсені көңілге ала берсеңдер, қайтейін енді. Сендерге қалай сөйлерімді білмей қалдым ғой. Иә, көңілімізге ала береміз, көңілшекпіз. Сондықтан байқап сөйле. Қатты шаршадым, Фикрет. Болды, жетер. Расымен де жетер. Құдайдың құтты күні осылай шарт-шұрт боп ұрсатта жатады. Сен өзі не дегеніңді білесің бе? Қайырлы түн. Соншама не деп? Жайлы жатып жақсы тұрыңыз. Соншалықты әдепсіз болғаныңа сене алар емеспін. Сені ренжіткім келмейді. Білемін. Енді бізді бұдан да қиын күндер күтіп тұр, әке. Оны да білемін. Раушан гүлі қайда өссе де, раушан боп қала берет деуші едің ғой. Күн батыстан шықса да, күн боп қала берет дегенсің. Маған сен шәке. Мен тұрмысқа шықтым. Басқаның өмірін сырттан бақылау оңай. Жазғыру біреуге ақыл айту оңай ғой, е? Кім сырттан бақылап отыр, Фикрет? Мен бе? Бүгін маған өз ойыңды анық білдірдің. Сенің отбасындағы жағдай біздің үйге де әсер ететінін білмейсің ау деймін. Жоқ, білмеймін. Айтшы білейін. Мазаларыңды қалай алам? Айт қане, айт. Қойшы айналайын. Әңгімеміз тым созылып кетті. Доғар енді айтысқың келмейді. Өзің ішіңе жинап, айта алмай жүрген екенсің ғой. Бірақ мұны маған айтуың керек еді. Мүмкіндік туа салысымен әкеме айтып ренжіткенің не? Бұдан кейін осы жайлы бір сөз айтсам, тақсим болмай кетейін. Айтпа. Мен сенің шешең жайлы бірдеңе дейін бе осы, а? Оның қылығын маған көрсеткендерін бетіңе басам ба? Саған шағымданам ба? Ей қарағым, тым шектен шықтың. Бөлмемнен шығыңыз. Сен кімді қуып жатырсың? Апа, шық. Өзің тіпті еліріп кетіпсің ғой. Әкеңе сеніп тұрсың ба? Шығыңыз деймін. Апа, шықшы, бөлмеңе бар. Әкесі келіп еді, жаны кіріп тілі шығып қапты ғой. Ендігәрі әкемнің атын ауыздарыңызға алмаңыздар. Әйтпесе осы үйдің быт-шытын шығарам. Көрсетем сіздерге.
қайда жиналдың? Қызым, сенің үйіңде адам көп. Күйеуің, енең, балалар бар. Шаруаң да көп. Саған масыл боп шаршатқым келмейді. Ренжімесең мен кетейін. Неге асықтың, әке? Асыққандық емес. Сені көрдім ғой жарар. Келе ғой. Аман бол. Әке! Мені де алып кетші. Бықсып жанған от бір күні лаулайды. Әкемнің көзінен жаны қалай қиналғанын көріп, менің де ішім өртенді. Үнсіз жылап тұрып, осы күйге түскенімізге қатты намыстандық. Не чулок, не кула.